Таразда Ұлы Отан соғысының ардагері Мұсахан Бердібаев баспаналы болды. Жаңа жыл қарсаңында арай 2 мөлтек ауданынан оған бір бөлмелі пәтердің кілт тапсталды. Қарт майдангер бұған дейін үлкен қызының қолында тұрып келіпті. 1922 жылы жуалы жерінде дүниеге келген. Сұрапыл соғыс басталған жылы әскерге алынып, арада бір жыл өткен соң Сталинградты қорғауға қатысады. Кейін Белоруссияда, сонымен қатар Прибалтика майданында минометші болыпты. Қан майданда жүріп, ішінен жараланып, 1945 жылы елге оралады. Қазір екінші топтағы мүгедек. Жасы 96-ға қараған ардагердің бүгінде бір ұлы 6 қызы бар. Олардан тараған немере шөберелер саны 50-ге жуық. Жаңа жыл қарсаңында үлкен қуаныш жағдайға ие болдық. Ең біріншіден елбасының атынан мынау бүгінгі таңда халықтың ортасында санаулы Ұлы Отан ардагері ретінде қатысушы ретінде пәтердің ордерін тапсыруға рұқсат етіңіз. Екіншіден міне елбасының атынан сіздерге тағы да Ұлы Отан ретінде Мұсахан Бердібаев соғыстан оралғаннан кейін көп жылдар бойы жемісті еңбек еткен. 1946 жылы аудандық партия комитетінде нұсқаушы болған. 1963 жылы училище директоры. Ал 1979 жылы ауданда ересектерге мектеп ашылып, оның басшысы болып тағайындалыпты. Осы қызметте жүріп зейнеткерлік демалысқа шыққан. Бүгінде пәтерлі болғанын естіген қарт сарбаздың қуанышында шек жоқ. Бұл жаңа жыл қарсаңында әкімдік тарапынан жасалған керемет сый болды, дейді ардагер. Рахмет бұларға. Барлығына айтатыным жағы мықты денсаулық берсін, өмірлері ұзақ болсын, еңбекте табысты болсын, жұмыста намысты болсын, аспандары ашық, жүздері жарқын болып, халықтың ортасында жүре берсін. Қарт майдангер Ұлы Отан соғысының бірінші екінші дәрежелі ордені, Красная Звезда, Доброта спасет мир ордендерімен, Қазақ ССР Жоғары Советінің грамоталарымен марапатталған. Соғысты бастан аяқ көрген қазақстандық солдат. Айта кету керек, биыл ұлы жеңістің 73 жылдығын атап өтеміз. Осынау тарихи белес жаңа қазақстандық патриотизмді ұрпақ жадына сіңіруде айрықша маңызға ие болып қала бермек. Рахат Күзберген, Әділбек Самаликов, 77 News.